Барлықтарыңызға сәлем. Дәл осындай 3 түрлі форматта бұлыңғыр фон жасап үйренгіңіз келе ме? Ол үшін менің каналыма алдымен тіркеліп алыңыз және видеоның соңына дейін көріңіз. Мен сіздермен бұлыңғыр фонды 3 түрлі форматта қалай жасалу жолымен бөлісетін боламын. Ендеше Инстаграмға кіреміз. Сториске барамыз, өзіміздің таңдап алған фотомызды аламыз. Жоғарда АА жазатын жерге барамыз. Мінекей екіншісін таңдайсыз да нүкте қоямыз. Осы нүктені екі саусақтың көмегімен осылай жаясыз экранға. Сол кезде фотоңыз бұлыңғыр болады. Бұл бірінші әдісі. Енді екінші әдісі. Жоғарда 3 нүктедегі рисоватқа барамыз. Ортасындағы карандаш таңдаймыз. Суреттің фотоның үстінен бетіп басып тұрамыз. Сол кезде фон дәл осылай бұлыңғыр болады. Готовы деп сохранить етіп, осы жерге өзіңіз жазатын сөзді жазсаңыз болады. Яғни мысалға қайырлы күн. Үшіншісі, PicsArtқа кіреміз, ол үшін фотоны таңдаймыз. Төменгі жағындағы эффектіге барамыз. Осыда блюр деген тұр, соны таңдаймыз. Мінекей дәл осылай бұлыңғыр болады. Готовы. Далее сохранить етеміз. Сохранить етілді. Менің каналым сіздерге ұнаса, лайк басып, тіркеліп отырыңыздар. Және де қоңыраушаны қойып қойыңыздар.